Әл-Фараби, 2-ші ұстаз. Бұл деректі фильм «Рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасы» аясында Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті телерадиокешенінде дубляждалды. Біздің дәуірімізге дейінгі 10-шы ғасырда өмір сүрген әйгілі мұсылман философы Әбу Насыр Әл-Фарабидің идеялары 21-ші ғасырдың басында ғалымдар, педагогтар және саясаткерлер үшін өзектілігі қайтадан арта түсті. Оның көзқарасында саясат, дін һәм бақыттың арасындағы өзара терең байланыс көрсетілген. Ол өз кезегінде азаматтық, жаһандану және қазіргі түсініктегі өмір сүру өнер пайымдауымен түйінделген. Замандастары Әл-Фарабиді Аристотельден кейінгі 2-ші ұстаз атады. Ал ол өзінің Құдай және әлемнің қалыпты бейнесі қақындағы пайымдауларында солардың ізімен жүріп отырды. Әл-Фарабидің ғылыми қызметі ортағасырлық араб-мұсылман мәдениетінің гүлденген кезеңіне, яғни біздің дәуіріміздің 10-шы ғасырындағы мұсылман ренессансына сәйкес келеді. Ойшылдың идеяларының түп төркіні кезекті рет осыны айғақтайды. Бұл тарихи кезең исламның қайта өрлеуінен гөрі ислам әлеміндегі ғылым мен мәдениеттің жаһандық өрлеуін білдіретіндігін атап өту маңызды. Әл-Фараби ислам схоластикасындағы мұсылман философтарының алғашқыларының бірі әрі оқымысты ғалым болған. Оның сөзінше философия мен дін мақсаттармен емес, олар тек өз тәсілдерімен ғана өзгешеленеді. Әл-Фарабидің ілімі энциклопедизммен және терең ойлылығымен ерекшеленеді. Оның музыканың тарихымен теориялары трактаттары дүниежүзілік танымалдылыққа ие болды. Әл-Фараби Аристотельдің адам бақытқа рационалды әрекеттері арқылы ғана жете алады деген ойларын ұстанады. Ол перипатетизм, неоплатонизм және исламның әсерімен бір бөлшегі этика мен қайырымды қала тұрғындары теориясы болып табылатын бақыт пен адамның жетілу жайындағы өз философиясын ойлап шығарды. Адамдар жеке адам ретінде бір-бірімен әріптес бола отырып, көмектесіп, бір-біріне тек қолдау көрсетсе, дәл солай барша қоғамда бақыт пен мұратқа жете алады. Әбу Насыр Әл-Фарабидің есімін оның туған елінде, Қазақстанда жетекші ұлттық университеттердің бірі иеленген. Отырар қаласы, оны арабтар сол кезде Фараб қаласы деп атаған. Фараб қаласы, сондықтан да Әл-Фарабидің атында Фараб деген атын болу осыдан болса керек. Одан кейін онда Абу Насыр ибн Мұхаммед, Мұхаммед ибн Узлақ аттарқан, яғни өзінің аты Насыр Мұхаммед, әкесінің аты Мұхаммед, атасының аты жаңағы Тархан, оның арғы атасы Узлақ деген. Сонымен қатар түріктердің аты Түрке деген, өйткені ол түрік етнесінен шыққан ғұлама. Енді бұл жерде біз дұрыс нәрсе айтып өтуіміз керек, Әл-Фарабиді тек қана бір ұлтқа, бір неге теліп қой дұрыс емес. Себебі ол бүткіл түрік әлеміне, жалпы мұсылман әлеміне ортақ ірі ғұлама. Әл-Фараби әрине ол тек қана бір жақты ғалым емес. Өздеріңіз білесіздер, бұдан 1145 жыл бұрын осы оңтүстік Қазақстан аймағында өмірге келген. Одан кейін мына араб халифаты қаттанып тұрған кезде сол жақтан білім алып, сол жақтан жақсы ғалым болып қалыптасты. Сондықтан қазіргі Әл-Фарабидің тек қана бір бағыттағы ғалым екенін біз айта алмаймыз, өйткені бұл кісінің еңбегі жан жақты, энциклопедист ғалым. Біріншіден Әл-Фарабиді үлкен философ ретінде қабылдаймыз. Дүниетану бағыты бойынша үлкен еңбек жазып кеткен адам. Одан кейін логикада үлкен осы философияның бір саласы ретінде үлкен із қалдырды. Медицинада үлкен еңбегі бар. Сонымен қатар қоғамдық білімдерді дамытуда, музыканы үлкен жағдайда үлкен деңгейге көтеріп, оны математикалық тұрғыдан жүйелеп, осы музыканың ғылым ретінде ғылымның бір бағыты ретінде халыққа жеткізе білді. Әл-Фараби жас кезінен бастап сол Мысыр араб мемлекеттерінде өзінің ары қарай білімін жалғастырған, ол өзі саяхаттауды жақсы көрген. Мына жерде мынерде оның жүрген жолдары жөнінде не картада бар, отарадан шығып, содан ең оның кісінің тоқтаған жері, білімін толықтырған жері Бағдат қаласы. Бағдат қаласы орта ғасырдағы араб халифатының ең бір мәдениеті, мәдениеттің ғылымның орталығы болған. Міне көп жылдар бойы осы Бағдатта білім алып, сонымен қатар өзінің мынау
әсіресе арабтың сол кездегі орта ғасырдағы ғылыми тіл араб тілі болғандықтан осы араб тілін жетік меңгеру. Біздің кейбір мәліметтеріміз бойынша ол айтады, араб сол Бағдатқа келгенше ол араб тілін әлі жақсы білмеген деген сияқты. Бірақ дегенмен де көп мәліметтерде ол кісінің өте тек қана араб тілін емес, бірнеше көптеген тілдерді білген, игергендігін жақсы білеміз. Әл-Фараби көптеген мәселеде Аристотельдің ілімін толықтырып отырады. Ол адамды әлеумет және саяси жаратылыс ретінде анықтады. Бұл идея кейіннен Фома Аквинскийдің соңғы еңбектерінде көрініс тапқан. Платонның басқарушы философпен ізгі қала туралы идеяларын Әл-Фараби исламдық өмір сүру қағидаларымен пайымдауларға бейімдеді. Батыстық оқымыстылар оның ойларымен ислам ойшылдары Әбу Әли ибн Сина мен Аверосса еңбектер арқылы алғаш рет танысты. Әл-Фарабидің трактаттары танымал ортағасырлық философтар Альбертус Магнус пен Фома Аквинскийге айтарлықтай өз әсерін тигізді. Қазіргі кезде оның логикаға, метафизикаға, этикаға, саяси және әлеуметтік философияға, музыка мен медицинаға арналған барлығы 117 трактаты белгілі. Ол сонымен қатар негізінен Платон мен Аристотельдің еңбектерінің арабша аудармасына 11 түсініктеме жазған. Біз Әл-Фарабиді орта ғасырлық ислам философиясындағы ғұлама ойшыл деп еш күмәнсіз айталамыз. Оған дейін де бірнеше ислам философтары белгілі болғанына қарамастан, ол ислам философиялық дәстүріндегі рационалды философияның негізін қалаушы. Мұндағы менің айтқым келгені, ол ислам философиясы аясындағы бірнеше дискуссиялық мәселелерді анықтады. Ол бұған нақтылық пен дәлдікті енгізді. Ал оның ізбасарлары бұл дәстүрді одан әрі жалғастырған. Осылайша, Әл-Фараби ислам философтарының тұңғышы саналады. Ол ислам әлемінің алғашқы нағыз философы. Илкидир ве Фарабиде gerçek filozof tipiyle biz ilk defa İslam dünyasında karşılaşıyoruz. Рим империясы кезінде ол ғылымды мойындамады, одан кейін біраз Аристотель еңбектері шеттетіліп қалды. Кейін ол кезде араб халифаты өте қатты дамып тұрған келетін, сол кезде сол Әл-Фарабидің еңбектерін, Аристотельдің еңбектерін зерттеп, зерделеп, сол үлкен деңгейге көтерген сол кездегі ғалымдар. Оның ең біріншісі және бірегейі біздің Әл-Фараби. Сондықтан Аристотельдің еңбегіне сүйене отырып, оған жақсы ғылыми түрде талқылай отырып, сол өзімді әрі қарай үлкен деңгейге көтерген Әл-Фараби болғандықтан Әл-Фарабиді екінші ұстаз деп әлем солай қабылдайды. Абу Насыр Әл-Фарабидің жалпы Еуропаға кеңінен таралуына бірден бір еңбек еткен ол Ибн Сина, Ибн Рушд, Ибн Сина Авиценна дейді, Ибн Рушд Авирос дейді. Бұлар сол Абу Насыр өмірден өткеннен кейін ғана барып, кейін осы Әл-Фарабидің еңбектерін Еуропаға кеңінен таныстырды, әсіресе Ибн Рушд. Сол арқылы жаңағы Роджер Бекон, ол араб тілін жетік білген, жаңағы Спиноза, Гоббстар, олар да сол мұсылман философтардың еңбектерін жетік білген. Олар сол кездегі біз еуропоцентризм, жаңағы еуропоцентризм, бірақ соған қарамастан бұлар осы мұсылман мәдениетін, мұсылман ғылымын мойындап, соны әлемге ары қарай танытуға бірден бір еңбек еткен нелер. Сондықтан да біз айтамыз Әл-Фарабиді батыс пен шығысты байланыстырушы бір көпір ретінде. Олар шығысында мәдениетін, батысында мәдениетін жетік білген және сонымен қатар оларды бір-бірімен табыстыруға, байланыстыруға тырысқан ғұламалардың бірі. Әл-Фараби тек аудармаша, хам түсініктеме беруші болған жоқ. Ол өзінің философиялық трактаттарын араб тілінде дүниеге әкелді. Бұл өте маңызды. Осылайша, грек философиясы арабша дыбысталды.
Осының арқасында ол өзінің философиялық трактаттарын араб тілінде жазды. Ол араб философиялық сөздігінің туына және оның ары қарай дамуына өте көп әсер етті. Біз араб философиялық сөздігі өзінің логикалық шешімін Әл-Фарабидің шығармаларынан алды деп толық айтыламыз. Абу Насырдың атын әлемге жайған шығармаларының бірі осы музыканың үлкен кітабы деген еңбегі. Ол сол кезде сол өзінің замандастарын өтініші бойынша бұл жазған. 1500 беттен аса тұрады бұл кітап. Бұнда музыканың теориясы, практикалық несі. Сонымен қатар Әл-Фараби музыканы математикалық ғылымдарға жатқызады. Ол музыканың емдік қасиетін. Енді тұңғыш ол музыканы, музыкалық дыбыстарды Әл-Фараби математикалық цифрлар арқылы қағазға түсірген бірінші адамдардың бірі. Сондықтан да біз айталамыз, сол нотанда қағазға алғаш жазған осы Әбу Насыр Әл-Фараби болса керек. Ол тек қана музыканың теориясын, тарихын ғана жазып қойған жоқ, сонымен қатар музыкалық аспаптардың да тарихын жазды. Оларды қалай ойнай білу, пайдалана білу, ол жағында мәселелер жатқан жаңағы. Осы кітап арқылы ол әлемге танылды, сондықтан да оны Аристотельден кейінгі екінші ұстаз деп аталуына бірден бір себеп болған осы шығармасы болса керек. Бүгін узман көрлігі дегеніміз шей орташа қазіргі уақыттағы мамандандырудан туындаған ғылыми орныққан пікірдің таяздығы орта ғасырлық философқа беймәлім болды. Философ өмірдің барлық саласынан толық хабардар болды. Бранш барса, барлық түрі барса, оларға ілгілі не қадар орта ғасырлық философтың еңбектері өмірдің барлық сәттеріне және сол уақыттағы ғылымның барлық саласына әсер етті. Міне, сондықтан да Әл-Фарабидің зерттеулері логикадан бастап, саясатқа дейінгі кең ауқымды тақырыпты қамтыды. Философ болмастан бұрын ол жер бетіндегі өмірдің мән-мағынасын түйсініп, түсіндіру үшін ғылыми ізденістермен айналысты. Дәстүрлі діни ұқсастық пен батыстық заманауи зайырлылық арасындағы күрделі таңдауда мұсылмандарға шешім қабылдауға Әл-Фарабидің еңбектері мен оның исламдық шығу тегі көмек берген болар еді. О бастан Әл-Фарабидің еңбектері мұсылман ғалымдары тарапынан сынға ұшырады. Әл-Фарабидің ойынша пайдалы алынған ілім діни жаңалықтардан артық тұрады. Бірақ мұның қауіптілігі сыни, дұрыс ойлау, теологиялық догмалардың күмәнін сейілтуге душар етуі мүмкін. Қарсыластарының сөзінше Әл-Фараби пенделік субъективтілік пен адамдардың өз ойын объективті шындық ретінде қабылдауына тым аз көңіл бөледі. Ол білімсіз адамдар үшін дін философиялық мәселелерді түсіну тетігі деп есептейді. Кейбір зерттеушілер тіпті оны негізгі мәселелерді шешуде жолдан тайып, ислам сенімінен алшақтайды деп есептейді. Әл-Фараби өз еңбектерінде адамды мына саналы хайуан деп атаған. Егер сананы дамытпаса, білімді болмаса, өмірді ол қалай қабылдай алады? Сондықтан біріншіден Әл-Фараби бақытты болу үшін жақсы білім алу керек деген, познавательный, жақсы бір өмірді сезіне білу керек деп. Одан кейін оның арасында ерекше мән берген ол жастарға дұрыс бағыт беретін ұстаз болу керек деп. Әрине әр жасқа бір ұстаз бола жатыр, бірақ жақсы ұстаз болатын, жақсы орта алатын қазіргі заманғы университеттер. Бұл жерде бір Әл-Фарабидің ізбасары Әбу Әли Ибн-Сина айтады, мен дейді Аристотельдің метафизика деген еңбегін 49 рет оқып түсінбегенде, кейін бір кездейсоқ жағдайда Әл-Фарабидің сол еңбекке жазған комментариясын, түсініктемесін оқып, бір оқығаннан түсіндім дейді. Сөйтіп мен сондай қуанғанымнан базарда қайыршыларға садақа бердім дейді. Бұл деген сөз не? Бұл деген сөз Әл-Фарабидің тек қана тілді білу емес, сол Аристотельдің философиясын өте жетік меңгергендігі. Өйткені бір адамның Аристотельдің, Платонның еңбегіне комментарий жазу, түсініктеме жазу, ол философияны меңгермеген адам
қолынан келмейді. Мен осы жұмысты атқарған осы Әл-Фараби. Сонымен қатар бізде философияда мына не бар? Шығыс перипатетизм дейді. Ол шығыс перипатетиктер деген сөз. Бұл Аристотельдің, Платонның ілімін оқып үйреніп, әлемге таратушылар. Бұл жерде біз Әл-Фарабиге деген болған Әл-Кинди, Әл-Фараби, одан кейін Әбу Әли ибн Сина және Газали көптеген сол орта ғасыр классикалық ислам философиясының өкілдері. Сонымен қатар бізде испан европалық перипатетизм өкілдері бар. Олар Ибн Бажы, Ибн Туфейль, жаңағы Ибн Рушд. Бұлар өздері испандықтар, еврей, бұлар еврей тілінде. Бірақ бәрі сол кездегі орта ғасырдағы ортақ тіл араб тілінде бұлар өздерінің ғылыми еңбектерін жазған. Сіздер тарихтан білесіздер. Испания, Кордова, Андалусия. Сол 8-ші ғасырдан бастап араб халифатының билігінде 200 жылдай уақыт болған. Бүткіл жаңағы мәдениет, философия, ғылым, өнер осы араб тілінде жазылған. Бұл қаланың бірден бір несі, жан жақтан бәрі қолжазбалар, бәрі ғылыми жаңалықтардың бәрі осы қалада топтастырылған. Сол Кордова университеті ашылады сол жерде, да? Сол жерден барып бүткіл Европаға Абу Насыр Әл-Фарабидің еңбектерінің таралуы, жалпы грек философиясы Европаға осы Андалусиядан, яғни Испаниядан, себебі бұл европалықтар ол кезде грек тілін білмеген көпшілігі, антикалық философиядан хабары болған жоқ, тек осы араб мұсылман философтарының жазған жаңағы еңбектері арқылы, түсініктемелер арқылы, сонымен қатар олардың аудармалары арқылы олар жаңағы антикалық философияны танысуға мүмкіндік алады. Әл-Фарабидің трактаттарынан да Фома Аквинский мен Ансельм Кентерберскийден көп нәрсені білуге болатын сияқты, дін мен философияның өзара қатынасы жайында мол тағылым алуға болады. Философ ол тіпті келесі 100 жылдықты да айтары бар жан. 1000 жыл бұрын өмір сүрген ғалым жайында түйін жасау оңай емес. Бірақ біздер Әл-Фарабиден де әлі де болса көп тағылым ала аламыз. Сондықтан оның еңбектері әлі күнге дейін өзекті, әрі қазіргі зерттеушілер оның кең көлемде зерттеу үстінде. Әл-Фарабидің еңбектерінің барлығы көпшілігі қолжазбалары шет мемлекеттерде. Еуропа мемлекеттерінде, Ватиканда, айтайық, Испанияда, Францияда, Германияда, Англияда, Британ музейлерінде. Өйткені Әл-Фарабидің, айтайық, еңбектерінің ықпалының Еуропаға әсері соншалықты, егер Әл-Фараби 10-шы ғасырда өмір сүрген болса, одан кейінгі 300 жыл, 400-500 жыл кейін өмір сүрген Роджер Бекон, Декарт, Спиноза, Гоббс сынды Европаның ең алдын қатар ғалымдары Әл-Фарабидің жаңағы әсерімен өздерінің еңбектерін жазған. Егер ол еңбектерді алып қарасаңыздар, өте Әл-Фарабидің ықпалын әсерін біз бірден байқаймыз. Неге? Себебі осы орта ғасырда, жаңа мен айттым ғой, араб мұсылман философтарының еңбектерінің арқасында Европаға антикалық философия тараған болса, ал енді Европада мына католик шіркеуі, жалпы ондағы дін мен философияның екеуін ажыратып жіберуі, яғни философияның дінге қызмет жасамайды сол кезде. Сөйтіп Европада ғылыми үлкен дағдарыстарға ұшырады. Тек қана 14-ші, 15-ші ғасырларда ғана олар өздерінің қателіктерін мойындап, сол Аристотель, Платон және басқа гректің философтарына қайтадан оралуы, бұлардың осы тығырықтан шығуына мүмкіндік алады. Содан кейін сол кездегі Европа ғалымдарының айтуы бойынша осы тікелей Әбу Насыр Әл-Фарабидің еңбектері арқылы ғана, жаратылыстану саласы бойынша жасаған еңбектері арқылы ғана Еуропада қайта өрлеу дәуірі, Ренессанс дәуірі дейміз ғой. Осы Ренессанс дәуірінің басталуына бірден бір әсер еткен осы Әбу Насыр Әл-Фарабидің еңбектері, Ибн Синаның еңбектері және Әл-Киндидің еңбектері. Әл-Фарабидің заманында гуманист деген түсінік болмағанына қарамастан, ол шын мәнінде алғашқы мұсылман гуманисті болды деп тануға болады. Оның философиясында адамдық өлшем діни ашылымдардан асып түседі. Алайда ол бәрібір Құдайдың қалауымен болатындығын мойындайды. Сонымен қатар діни мәтіндерді білудің маңыздылығын да баса айтады. Егер біз бүгінгі таңдағы зайырлы гуманизм тұрғысынан қарайтын болсақ, оның алдында діни гуманизм болғанын Әл-Фарабидің еңбектері дәлелдей түседі.
батыстық зайырлы гуманизм, діни гуманизмнен шыққан. Және одан шабыт алғанда шығар деп пайымдау әсірелеу болмас бекен. Гуманизм кавырамында. Гуманизмде адамдар мен пенде Құдай мен жаратушының альтернативасы ретінде қаралады. Яғни ол теоцентризмді оппозицияға ендіріп, антропоцентризмге қарсы қояды. Құдай мен адамның арасында қайшылық бар. Алайда әл-Фарабидің жұмыстарында мұндай қайшылық жоқ. Себебі әл-Фарабидің философиясының жүйесінде Құдай ортаңғы орынға орналасқан. Сонымен қатар, әл-Фараби дінді қоғамның ажырамас бөлігі деп санайды. Ол жайында біз оның еңбектерінен оқимыз. Бірақ мен мынаны қосуға міндеттімін. Әл-Фараби мәселені тек қана философиялық көзқарас тұрғысынан қарастырады. Ол діни емес, тек философиялық дәлелдер мен негіздемені пайдаланды. Бұл дін мамандарына қалыпты жағдай болар еді, бірақ әл-Фараби теолог емес. Әл-Фараби Платонға, Аристотельге сілтеме жасайды және ақыл парасатқа иек артады. Ол философиямен шын ниетімен беріліп айналысқан. Сондықтан мұны діни философия деп емес, діни философия деп түсіну керек. Әл-Фарабидің гуманист ретіндегі сипаттамасы бір шама шартты. Себебі оның еңбектерінде антропоцентристік идеялардың негіздемелері мен тікелей пайымдаулары жоқ. Осы тұрғыдан келгенде, әл-Фарабиді гуманист деп айту қиынға соғады. Фарабиді бұл белгілеген шартта гуманист деп değerlendirmemiz çok zordur diye düşünüyorum. Әл-Фараби адамзат үшін адамзаттың бағына келетін ұлы тұлғалардың бірі, бірегей тұлға. Ол өз заман туындай отырып, өзінің артында өшпестей хат қалдырған. Өзінің қайырымды қалалардың тұрғындары еңбегінде айтып кетеді. Артында кімнің жаны өлмейді, мысалы жан мен тәнінің өлместігі туралы мәселен көтерген кезде, ол міндет түрде қайырымды адамдардың жаны өлмейді, олардың артындағы қалған еңбектері өлмейтіндігін атап өткен болатын. Бұл жағынан алған кезде әл-Фарабидің толық айтқан еңбектеріндегі барлық құндылықтардың барлығын да өзінің бойынан да іздеп табуымызға болады. Ол еңбектерін жасап кетті, артына қалдырып кетті, бірақ қаншама 10 жыл, 10 ғасырдан астам уақыт өтсе де, оны біз әлі ұмытпай отырмыз. Бұл әлем үшін жаңағы бір туар тұлғалардың бірі, себебі ол кейбір кішкенді ғана локальды мағынада қалып қалған, локальды маңызды бар ғана тұлға емес, ол глобалды әлемдегі өзінің жаңа бірегейлігімен үлгі боларлықтай тұлғалардың бірі. Айтып жатқан мәңгі құндылықтардың барлығы да, егер де адамзат үшін сол құндылықтардың бәрі жүзеге асатын болса, бүкіл әлемде де тыныштық өмір және ол армандаған қайырымды қала, қайырымды әлем орнайтын еді. Платон мен Аристотельдің қасиетті екі философтың көзқарастары жайлы деген бір еңбегі бар тұрады. Сонда ол Аристотель мен Платон салыстырады, бұл екеуінің философиясына дейді ешқандай мін жоқ дейді. Бірақ олардың мінез құлқына аздап айырмашылықтар бар. Платон аздап салмақтырақ, Аристотель аздап оның көзқарастары басқаша дейді. Ол бір. Екінші әл-Фараби жаңа жетілген адамды ол кісінің түсінігі бойынша қалай? Жетілген адам ол ең бақытты адам. Ең бақытты адам болу үшін ол ғылымды меңгеру керек. Әсіресе ол мынау философияны меңгеру керек.
Адам өмір бойы өзін жетілдіріп отыр тиіс. Сол жағдайда ғана оны адамдар тыңдайды. Ол кезде ол қате сөйлесе де, дұрыс сөйлесе де, оның беделінің артқандық сол кезде, ол адамдар бәрі оның сөзінде құлақ асады дейді. Сонымен қатар Әбу Насыр әл-Фараби өзінде қайырымды қала тұрғындарының көзқарастары дегенде, жаңа қайырымды қала, надан қала деп. Яғни ол кезде қала деген сөз, мына қала мемлекет, да? Сол қаланың тұрғындары қай кезде бақытты болады? Сол қаланың әкімдеріне байланысты. Егер ол әкім білімді болса, әділ болса, таза болса, ол қаланың адамдары бәрі бақытты. Егер де ол қаланың жа әкім басқаратын басқарушы адам надан болса, өтірік айтатын болса, тағы басқа жағымсыз қылықтар болса, ол қаланың адамдары бақытсыз. Сондықтан шын бақытқа жету үшін адам үнемі іздену керек, оның мінез құлқын жақсы болу. İslam kültüründeki tanrı tasavvuruyla Al-Farabi traktatlarında Kudaydı tüsünü təsli İslam mədəniyyətində körsətilgəndiginin özgəşi boldu. Bu ayırmaçılıq köp ayqay şu tutırdı. Bu qarama-qayşılıq jönündə Al-Ghazali filosoflarda tersdəu degen eñbegində jazdı. Sodan bu din mamandarı men filosoflar arasındağı dauğa negizgi sebep boldı. Әр бір адам үшін Құдай бейнесі оны түсіну өте маңызды екендігі сөзсіз. Әрине Әл-Фараби өзі ізін қуып келе жатқан философия дәстүрлері мен қағидаларына берік болып қала берді. Мұнда Әл-Фараби парадоксальды сананы көрсетеді. Әл-Фараби көзқарасының классикалық тұжырымдамасы мынандай: ғалам мәңгілік. Уақыт өте келе бұл ұстаным әрине қатты қарсылыққа тап болды. Құдайды тану сынды өзге мәселелер жөнінде Әл-Фараби өз көзқарасын дамытып отырды. Мұнысы негізгі діни догмаға аздап немесе толықтай қайшылық келтіргендіктен мұнымен көптеген ислам зиялылары келіспеді. Бұл өте көп сын тудырды. Олар да жоғын бір бичімде елештірілмештір. Алғашқы мұсылман философы Әбу Насыр әл-Фараби бізге толыққанды өмір баянын қалдырмады. Және оның шәкірттері мен ізбасарларының жазып қалдырған ауқымды ғұмыр баянында болмады. Біз оның ғұмырының негізгі кезеңдерін білеміз. Және оның кітаптарын оқуға мүмкіндігіміз бар. Оның қайырымды қала тұрғындарының көзқарастары жөніндегі трактат атты ең танымал еңбегіндегі ойлары саяси көшбасшылар мен үкімет шенеуніктері арасындағы көп деген таластарды шешуде әлі де болса өзекті. Қайырымды қала тұрғындары бақытқа жету жолындағы соқпақтарын шағын ғана қауымдастықтан бастайды. Әл-Фараби қаланы әрбір бөлігі өз жұмысын мүлтіксіз атқаратын адам тәнмен салыстырады. Сондықтан да олар ортақ мақсаттарына жету үшін бірге әрі тиянақты жұмыс істейді. Адамдар әлеуметтік және саяси жаратылыс ретінде бір-біріне көмектесіп, бақыт пен кемелділікке жету үшін бірлесіп әрекет ету керек. Әр адамның бақыт туралы түсінігі әртүрлі. Әрбір адам жер бетіндегі және қабірдегі ғұмырында бақытқа түрлі жолмен және әртүрлі деңгейде жетуі мүмкін. Әбу Насыр мемлекет көшбасшысының тұлғасына ерекше мол назар аударады. Оның сөзінше мемлекет көшбасшысы ағзаның барлық мүшесін емдейтін дәрігердің қызметін атқарады. Ол азаматтарды зұлымдықтан құтқару үшін мол білімге ие. Сондай-ақ ол азаматтардың жан дүниесіндегі ізгілікті дамыта алады. Көшбасшылар адамдарды ізгі мұратқа жетелеу үшін туылып тәрбие алады. Өзінің белсенді зияткерлік алғырлығы арқасында пайғамбарға тән нұрға бөленеді. Осылайша Әл-Фараби өзіне платондық және исламдық саясат тұжырымдамаларын үйлестіреді. Умма саяси үндеу ретінде әрі діни қауымдастық болғандықтан философия мен исламды біріктіреді. Әл-Фарабидің ілімімен сәйкес келетін мінсіз қауымдастықтың болуы мүмкін бе белгісіз. Мұны тек келешектегі зерттеулер ғана анықтай алатын шығар. Дегенмен, толыққанды бақыт пен абсолютті кемелділік әзірге мүмкін емес. Ол тек о дүниелік өмірде ғана бар.
Фильмді қазақ тіліне дубляждағандар – жоба жетекшісі Ғалым Қайыр Мұтанов, дубляждың режиссері Дәурен Мұхамеджанов, редакторлары Анастасия Шпакова, Жақпек Алтаев, Айгерім Әлімжанова, субтитрдің редакторы Дәурен Дүсебаев, дыбыс режиссері әрі әуенмен өңдеген Бақыт Құрманбеков. Фильмнің сценарийін қазақ тіліне аударғандар – Айжан Молдығалиева, Айра Айсен Бранд, Ергелді Естәулет, Дәурен Мақсұтханұлы. Дубляжын жасағандар – Самат Нұрланбекұлы, Абзал Жаңабаев. Фильмді 2014 жылы Walkers Production киностудиясы түсірген. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті телерадио кешені. Алматы 2017 жыл.